әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Айлары асығыс, күндері қауырт өтіп жатқан қоғамның мейірім мен қайырымға айылы алақанға мұқтаж екені жиі байқалады. Тағдыр жазуымен егде жаста жалғыз өмір сүруге мәжбүр болған қарттар мен дерті жасталғамайтын мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де ыңғайлы бір тұтас ағзадай жүйелі жағдай жасау біздің қоғам алдында тұрған маңызды міндет. Әр зайырлы мемлекеттің дамуы халқының өмір сүру деңгейіне байланысты сараланады. Бұл орайда еліміз әлеуметтік міндетін айқындаған жұмыстар жүргізіп келеді. Мәселен, әлеуметтік қызмет көрсету орталығы іргесі қаланған күннен бастап жеке мемлекеттік мекеме ретінде қызметін жүйелі атқаруда. Елорда әкімдігінің әлеуметтік қызмет көрсету орталығы 2016 жылдың 1 сәуірінде қаладағы әлеуметтік көмек көрсететін бөлімшелерді біріктіру арқылы құрылды. Орталық мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, мүгедек балаларға және өзгенің көмегін қажет ететін қарт адамдарға қызмет көрсетумен айналысады. Міне, бүгінгі тақырып осы жарым көңіл жандарға пана болған орталықтың қызметі туралы айтамыз. Статистикалық мәліметтер бойынша Қазақстанда 45 мыңға тарта мүгедек бала арнайы есепте тұр. Олардың басым көпшілігі туа бітті сал ауруына шалдыққандар. Себебі бұл дерт өкінішке қарай соңғы жылдары ең көп таралған аурулардың біріне айналды. Ресми дерек көздерге сүйенсек, елімізде 2014 жылдары мұндай диагноз 10 мыңнан астам балаға қойылса, 2015 жылы аталған аурумен науқастанғандардың саны 2010 жылмен салыстырғанда 6,9%-ға өскен. Ал 2016 жылы бұл дертпен ауыратындар қатары тағы да 1500 балаға артқан. Әрине, мұндай балаларға ең алдымен оңалту, қоғамға бейімдеу орталықтарында жүргізілетін медициналық ем-дом шаралары көп септігін тигізер анық. Астана қаласы әкімдігіне қарасты әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мүмкіндігі шектеулі жеткіншектерге, оның ішінде аталған дертке шалдыққан балаларға қолдау көрсетіп, қол ұшын созу оңалту мақсатында құрылған. Қазіргі таңда аталмыш орталықта сал аурумен ауыратын 300-ден астам бала есепте тұр екен. Орталықтың ашылғанына 2 жыл толар толмас уақыт өтті, ал жұмысының нәтижесі ерекше көңіл қуантады. Бірнеше баланың тілі шығып, алғашқы қадамдарын жасай бастаған. Солардың ішінде кішкентай Айару да бар. Анасы Мәншүк Ахманбетова қызының жеткен жетістіктерін айтып марқайып отыр. Қызым 2016 жылдан бастап осы центрге келіп жатырмыз. Бұрынғыға қарағанда қызымда шүкір Аллаға қазір өзгерістер бар. Қызым қазір сөйлейді осы центрге келгелі. Отыруға әрекет жасап жатырмыз. Бүгінде елордада стационар және жартылай стационар жағдайында арнайы әлеуметтік қызметтер көрсететін мемлекеттік стационарлық және стационарлық емес әлеуметтік қызмет көрсету мекемелерінің жүйесі құрылған. Арнайы қызметтерді 3 медициналық әлеуметтік мекемелер көрсетеді. Нұрлы жүрек, Қамқор, Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары мен Астана қаласы әкімдігінің әлеуметтік қызмет көрсету орталығы. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтан немесе зорлық-зомбылық қатерінен зардап шеккен әйелдерге арналған дағдарыс орталығы. Белгілі тұрағы жоқ тұлғаларға арналған әлеуметтік бейімдеу орталығы бар. Бүгінде аталған мекемелердің қызметін 3,5 мыңнан астам адам пайдаланады. Біздің орталық 2016 жылы сәуір айында ашылды. Біздің орталық енді бұрын 3 әкімшіліктің ішінде осындай қызмет болған. Сарыарқа, Алматы, Есіл аудандары. Сол 3 әкімшілік қосылып, енді біздің орталық ашылды. Қазіргі күнде біз енді 400 адам қарт адамдарға, 400 мүгедек балаларға қызмет жасаймыз. Енді қосылу мақсаты, өйткені әкімшіліктің қамадағында болғанда, мұнда енді басқарма болған жоқ, бұл сұрақтарды шешетін. Қазіргі кезде енді біз қарттарға 7 қызмет көрсетеміз, әлеуметтік қызмет, мүгедек балаларға 8 әлеуметтік қызмет көрсетеміз. Біздің қызметте қанайды көрсетілмейді. Стационарда, яғни осында мінеке Сатпаева көшесінде біз әлеуметтік қызмет мүгедек балаларға көрсетеміз. Және қарттарға қарттар үйін
мекемесінде көрсетеміз қызмет. Біз қызметімізді сонда көрсетеміз. Жартылай стационар жағдайында арнайы әлеуметтік қызметтерді дұрыс көрсету үшін әрбір бала мамандардың мультикомандалық бағалауынан өтеді. Командалық қорытынды шығарылғаннан кейін баланың мүмкіндіктері мен қажеттіліктеріне сай логопед, психолог, дефектолог, музыкалық терапевт, еңбек терапиясының нұсқаушысы, массаж жасаушы маман мен емдік дене шынықтыру мамандары оңалту қызметтерін көрсетеді. Ол үшін біз міндетті түрде денсаулық сақтау ұйымдарымен бірге жұмыс жасаймыз. Денсаулық сақтау білім беру жүйесімен бірге жұмыс жасаймыз. Яғни соларды анықтап, соларға ақпарат беріп, соларды өзімізге жаңағы өзіміздің қызметімізді ұсыну үшін. Одан қалды Астана қаласының КСК-ларымен жұмыс жасаймыз. КСК-ларында әрбір білесіздер, әрбір ауданда, әрбір жаңағы шағын аудандарда сонда КСК-лар өздерінің тұрып жатқан үйлерінде, жауап беретін үйлерінде қандай жалғыз басты қарттар бар екенін тікелей біледі. Сол арқылы солармен тікелей жұмыс жасау арқылы соларға акт жасаймыз. Яғни біздің қызметке келе ма? Яғни шынымен де жалғыз басты ма ол кісілер? Біздің көмегімізге мұқтаж ба деп. Сол арқылы ары қарай жұмыс жалғастырып, тек қана анықтап қоймай, олардың құжаттарын жинауға көмектесеміз. Медкартаны өтуге, поликлиникаларға барып, соны жалпы бізге қызмет алғанға дейін де сол қызметтерді көрсетіп, сосын өзімізге есепке алып, ары қарай бұл жұмысты дамытып, күнделікті көрсетеміз. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығының құрамында 10 бөлімшенің 5-еуі жалғыз басты қарттар мен мүгедектерге жағдай жасау бағытында жұмыс істейді. Бөлімшелер тіркеудегі 400 қызмет алушыға арқа сүйер демеуші болып, кейбірі отбасының бір мүшесіндей дәрежеге жетсе, енді бір қызмет алушылар қалау бойынша орталық мамандарының көмегімен гидро және физио ем шараларын, массаж, емдік дене шынықтыру сияқты көптеген оңалту шараларын қабылдап, дертіне шипа тапқан. Сабақтар арнайы кабинеттерде өткізіледі. Емдік дене шынықтыру маманы заманауи оңалту құралдарымен жабдықталған. Біздің жұмыстағы негізгі мақсатымыз оларды жаңағы аяқтандырып кету. Жүрдіру ғой былайша айтқан кезде. Негізі әр баланың жас ерекшеліктеріне байланысты деңгейі болады. Мысалы, бала 3 айда мысалы басын ұстау керек, 6 айда домалау керек деген сияқты әр деңгейі болады. Сол деңгей бойынша жұмыс жасаймыз біз. Ең алғаш бала орталыққа келген кезде жаңағы мамасынан не аламыз, жаңағы бала не істей алмайды, не істей алатынын барлығын сұрап біліп, сол істей алмайтын жағына қарай жұмыс жасаймыз. Осы центрге келіп, осы осындай мүмкіндігі шектеулі бағдардың жұмыс екенін көріп, сауапты іс істеймін деп осы жұмысқа орналастым. Бұрын басқа бағдармен жаңағы жоғары орындарда істедім, мектепте істедім. Бала бақшада жұмыс істеген айырмашылығы өте көп. Себебі мүмкіндік шектеулі бағдардың денсаулығы болмағандықтан әркімнің тілін әртүрлі түрмен жолмен табу керек. Дефектолог маманы ол мүмкіндік шектеулі балаларға зейінін, ойлау қабілетін, түйсігін арттыруға көмектесетін маман болып табылады. Және баланың қоршаған орта туралы түйсігін арттыруға көмек көрсете алатын маман. Біздің мекемеде әртүрлі диагноздар бойынша балалар мүмкіндік оңалту қызметін алады. Біз логопед маман екеуіміз кешенді түзету әдісі арқылы жұмыс жасаудың арқасында көптеген балалармен оң нәтижелерге жетіп жатырмыз. Осы мекеменің жұмыс істегеніме өте қаныштымын, себебі бұл біріншіден сауабы мол жұмыс, екіншіден өзіме ұнайды, мүмкіндік шектеулі балаларға көмек көрсету және осында ерекше балалармен жұмыс жасаған, олардың қандай да бір нәтижесін көріп, оларға көмек көрсету мен үшін бір аса бір одан асқан мәртебе жоқ деп ойлаймын. Тағдырлары тоғысқан қарттар мен қатарынан кем қалғысы келмейтін жарым көңіл бүлдіршіндердің құлазыған көңілін жадыратып, мағынаға толтыру мақсатында әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мәдени шаралар ұйымдастыруға да аса мән береді. Мысалы, қалалық саябақтар, мұражайлар және қаланың көрікті жерлеріне, қаладан тыс Бурабай демалыс аумағына саяхаттар, мерекелерге орай ұйымдастырылатын концерттер,
цирк және тағы сол тәрізді шаралар орталық салтын айналып отыр. Атаулы мерекелер Наурыз мейрамы, Астана күні, Женіс күні, Қарттар күні және Экспо 2017 көрмесі аясында әр қызмет алушының мерекені сезіну үшін ілтипатпен жеке сыйлықтар табыстады. Әрдайым шаралар өтіп тұрады. Ай сайын, мысалы, жаңа жылда сосын өзіміздің Наурыз мейрамы болды. Осы Наурыз мейрамында Әзірет Сұлтан мешітінде 400 адамға үлкен ас берілді. Осы балаларға, мүгедек балаларға, үлкен кісілерге, осы үлкендерге зейт рестораны ас береді, және дастархан жаяды. Өзіміздің кішкентай балаларға 1-ші июнь күні, 1-ші маусым күні әрдайым үлкен-үлкен концерттер өтіледі. Жас театрында бергеніміз үлкен концерт. Өзіміздің балалардың қатысуымен сол балаларды әнге дайындап, өзіміздің жеке студиямызда әндер жазып, сол балаларды сахнаға шығарамыз, мүгедек балаларды. Орталықта жүргізілетін өзіліссіз оңалту шаралар және күтім жөніндегі әлеуметтік қызметкерлермен бассейнге, ипподромға бару, сал ауруына шалдыққан балаларды емдеуде өте үлкен оң нәтиже беруде. Осы уақытқа дейін осындай диагноз қойылған 17 бала өміріндегі алғашқы қадамын жасап жүріп кеткен. Орталықтың әлеуметтік қызметкерлері қызмет алушылардың әрқайсысымен жекелей қарым-қатынас орнатып, олардың талап-тілектерін орындап, толыққанды өмір сүру салтын жеңілдетуге күш салады. Олардың ішінде жалғыз басты аналар мен зейнеткерлер, соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері мен тың және тыңайған жерлерді игеруге атсалысқан қарттар бар. Орталықта бізде 10 бөлімше бар. Бөлімшеде 15 қызметкер жұмыс жасайды. Біз мүгедек балалармен жұмыс жасаймыз, әлеуметтік қызметкер үйлеріне екі рет үйлеріне барады. Аптасында екі рет. Өзін-өзіне қызмет көрсетуге үйретеді балаларды. Мелкий моторика, баланы өзін-өзін ұстау, сөйлеуге үйретеді. Сол орталықта біз 10 күн сайын ем алып тұрдық. ОФК инструкторымыздың арқасында, Нұрсұлтанында, біз еңбектер бастадық ішпен. Сондай нәтиже бар бізде. Құлай Есекешіна бізге осы 2018 жылы қаңтар айынан бастап келді. Өте көмегі сондай зор. Баламен жақсы жұмыс жасайды, сөйлеседі, далаға шығарады баланы. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығының Қазақстан бойынша сынамалы жоба ретінде ашылған алғашқы мекеме екенін ескерер болсақ, осындай жүгі ауыр көшті бастап жүрген Рысты Жағыпар қызымен әлеуметтік қызметкер атағын абыроймен алып жүрген, өз жұмысына шын ықыласпен кірісетін әлеуметтік қызметкерлердің еңбегін ерекше атап өтуге болады. Олар үшін өзгенің проблемасы деген түсінік жоқ. Қиналған адам көрсе, қол ұшын созып, көп саралап жатпай, қолынан келген көмегін көрсетеді. Әлеуметтік қызметкерлердің осы салада тұрақтап қалуы да осы қасиеттерінде. Бізде Аяжан дейтін қызымыз бар, ол өткен жылы жүріп кетті. Сол кезде мамасы өте жаңағыдай, қалай айтсам екен, бір сондай нервный стресте жүрді. Өйткені ол да енді бірінші қызында осында диагноз. Еще ол кеш анықталған. Сондықтан ол кісі түсінбейтін. Негізі көп ата-аналарда болады, жалғыз менде ғана сондай мүгедек бала бар деп ойлайды. Ол ондай емес. Астана қаласының өзінде 4000 мүгедек бала бар. 4000. Одан да көбейіп жатыр. Мүгедек балалардың саны ешқашан осы күнде азайған емес, тек көбейіп жатыр. Сол мамасы жылай беретін. Мен қызым жүрмейді. Сол кезде айтқаным бар, енді Алланың қалауы ғой. Күздің кезінде айттым, сіздің қызыңыз Наурызден жүріп кетеді деп айттым. Енді солай жақсы жұмыс істеді ол кісі. Әр уақытта неге алып келіп жатты, оңалту шараларына. Одан кейін жаңағы ипподромға алып барады міндетті түрде, бассейнге алып барады міндетті түрде. Енді өздері өте жақсы, активно жұмыс жасады. Сол кезде, сол Наурызда сол қызымыз жүріп кетті. Соны тұсауын кесіп, сол неде Хазірет Сұлтан мешітінде, сол кезде мамасы маған айтады, сол сіз айтып едіңіз, мен сенген жоқ едім деп. Ну, солай, біздің негізгі жұмыстарымыздың бірі ол
ата-аналардың үмітін түсіндірмеу. Жалақысы мардымсыз бола тұра, қызмет алушының бабын табу мақсатында қалтқысыз қызмет ету дене күшімен бірге психологиялық табандылықты да қажет етеді. Бұл жерде адамның діні, нәсілі, ұлты, жасы, білім деңгейі немесе қоғамдағы мәртебесі маңызды емес. Тек қана кең жүректі, адами бейнесі айқын, өзінен гөрі өзгелерге болсын дейтін адамның ғана қолынан келері анық. Айналамызда осындай мейірімді адамдардың көп болғаны қандай ғанибет.